Я құрметті телекөрермен, дәл осындай әулеткен әсем әннен кейін біз бағдарламамызбен қарай жалғастырамыз. Дәл қазір қонақжай студиямызға келіп жайғасқан қонағымыз бар. Назира Қайратқызы, аспазшы, сонымен қатар мемлекет тарапынан берілетін мүмкіндіктерді оңынан дұрыс пайдаланған кәсіпкер келіншек десек те болады, иә? Қайырлы күн, Назира ханым. Сәлем, көңіліңіз қалай? Керемет. Керемет. Ерте оятып алмадық па енді? Жоқ, жақсы. Өзім осы уақытта тұрамын. Жалпы сізді келін ретінде айтып жатырмыз ғой. Келіндердің таңы қай уақытта? Енді мен өзім де келінмін, шыны керек Жетісай елді мекенінің келінімін ғой. Жандар елінің. Өзіңізде таң қалай атады? Біз мәселен енді ата-енем қатты қатал болмағаннан кейін қалаған уақытта тұра бер деген сияқты өздерінің мүмкіншіліктерін беріп жатады. Ал сіздерде қалай? Мен де сіз сияқты ата-енеммен тұрамын. Атам көкпар шабады, азанда спортпен айналысады. Ана Қажымұқан стадионы бар ғой. Соған сағат азанғы 6-да барады, 7-де келген кезде мен завтыркын дайындап тұрамын. Сол үшін 6:30-да тұрып, завтыркты дайындап, солай күтіп аламын. Таңы сондай басталады. Сосын бала шағамды садикке дайындап, балабақшаға жіберем. Үш баланың анасы сіз, иә? Иә. Жалпы шыны керек енді келін болып түскеннен кейін сол әулеттің ең тәмді тағамдарын жасап, отбасына қызмет ету керек, иә? Келіндік өмірге қадам басқан кезде міндетті түрде бір ерекше тағаммен таңғалдырғын келеді отбасында. Осы тұста қолынан онша енді келмейді емес, енді жасай алмайтын келіншектер көп қой, шыны керек. Мәселен, мен де көп деген дүниелерді жасауды білмеймін, оны несіне жасырайын. Сонда кезде дәл осындай дайын өнімдер көмекке келіп жатады. Дәл осы өнімдерді жасау қайдан туындады ойыңызға? Сол менде де күйеуге шығатын кезде өзім қаланың ақсақ қызы болғанмын ғой, тамаққа мүлдем жақын емеспін. Тек қана сабақ оқығанмын, білім көп алғанмын, жұмыс істегенмін. Сонымен күйеуге шықтым. Ата-енем бәрі салт дәстүрді, тамаққа қатты қарайтын болды. Менің күнделікті проблемам ол таңға не жасаймын, күндіз обедке не жасаймын, ұжынға не жасаймын. Ол менің сол кездегі прям глобальный проблемам еді. Түнде ұйықтасам не жасаймын, не жасаймын деп айтып өткенде, қайнатам өте қатал, бір жеген тамақты екінші рет жемейтін еді. Сонымен бір шешім табу керек болды. Бізде маған дейін бір әпшелер болатын, өзбек әпшелер. Сөйтіп қайнатама айттым, папа өтініш мені қолдап, маған бір времянка бар еді, сарай. Соны беріңізші, мен жұмыс бастаймын дедім. Қандай жұмыс бастайсың деді, осындай жартылай полуфабрикат дедім. Ол басында қолдамады, түсінбеді, ол не, кім алады деп. Сол мен қиналғаннан, сол әпшелердің өзім тамақ жасағым онша ұнатпайтын едім, сол шешімі сол болды, үйде тамақ жасамау үшін осындай бизнеске келдім. Сөйтіп әпшелерді шақырып, олар біздің үйде баяғдан қонақ келген кезде шақыратын еді қой, көмектесіп жіберуге. Ауыл жерлерде сондай ғой, көршілердің барлығы қонақ келсе бірден жұмыла көтеріп жасап тастайтын дастархан. Иә, сол әпшелерді шақырдым, сонымен жұмыс істесіп кеттік екі әпшемен. Қазір қанша адам жұмыс жасайды жалпы? Қазір 15 адам жұмыс жасайды. 15 адам қарамағыңызда бар, иә? Шыны керек, енді полуфабрикат, яғни жартылай дайын өнім, иә? Үй жағдайында дәл осы өнімдерді біз қарапайым келіншектер жасай аламыз ба? Әрине жасай аласыздар. Сиырдың етімен түк қиындығы жоқ. Прям домашний деп айтады ғой. Үйде қалай, тура солай жасаймыз. Жалпы негізі, қалай айтсам болады, жаңағыдай осы дайын өнімдер бар ғой, жаймалардың құрамы өзгеше болады сатып алынғаннан қарағанда. Яғни үйде жасап қатырып қойсақ, ол жаңағы сіздерден келгенде шықпай қалады ғой, шыны керек қатып қалады, тез сынғыш болады деген сияқты. Соны сынбайтындай етіп қалай сақтауға болады? Жалпы осыны бір нәрсені көптен бір ойланып жүретін, бір мүмкіндігі осы орайда түсіп тұрған болар. Ол шешімі бізде басында жайманы қатырып солай істейтін едік, бірақ көп адамдар мысалы білмейді да оны қалай еріту керек, сол сіз айтқандай сындырып алады. И мен өзім келін болғаннан кейін келіндерді құтқару үшін жұмыстағы әпшелерге айтамын, олай замороженный емес, свежий ғып жайып жібереміз. Біз бана қатқан емес, олар кейін ата-енесінен ұрыс естіп қалмасын деп айттым ғой, бана көбісі дұрыс еріте алмайды да. Сол үшін бізге заказ түседі жарты сағат алдын, и біз свежий ғылып, свежий сөйтіп салып жібереміз. Оны именно жайманы біз қатырылып істемейміз. Жалпы енді қазіргі таңда енді әлеуметтік желілерде қыз балаларды дәл осындай аспаздық курстарына үйрететін арнайы оқу орындар өте көп, шыны керек. Дайын өнімдерді жасайтын да курстар көп. Солар туралы өзіңіздің ойыңыз қандай? Мен осы декабрьдің 5-і күні
атамның қолдауымен келін жан деген проект ашқан болатынмын. Дүркіретіп 100 адамға той жасадым. Келін жан аты, оның ішінде европейская кухня, национальная кухня. Одан кейін Айнаш химчистка бар ғой, сол жақтан келіп киім үтіктеуді. Одан кейін бізде сексологтар бар ғой, сексолог жалдадым, психолог. Дайын келінді шығаратын сондай проект бастаған едім. Бірақ сол открытиясына көңілімді, энергиямды открытиясына көп жұмса жібергеннен кейін тез выгорание болып қалдым. Бірақ сол проектімді құдай қаласа қайттан қолға алып, ішіндегі 10 сабақ бар, бағана айттым, тамақтардың бар тұрлығы осы келіп мастер-класс өткізеді да бізде. Бағанағы айттым, психологы бар, сексологы бар, салт-дәстүрі бар, қазіргі жас қыздар қалай дұрыс сәлем салу керек екенін білмейді, қалай шайды құю керек екенін білмейді ғой. Сол салт-дәстүр деген сабақты жан-жақты қамтыған едім да. Соны құдай қаласа, просто открытиясында көп күшім, энергиям кетіп қалды. Құдай қаласа, қайттан қолға алып, жас қыздарға көмегім тиеді, құдай қаласа. Жалпы енді жаңа таныстырған кезде атап өттік, мемлекет тарапынан берілген мүмкіндіктер тиімді пайдаланған аруымыз деп айтып өттік қой. Жалпы дәл осы тұрғыда, мәселен, көптеген қыз-келіншектеріміз қазір тегін гранттарға өзінің күшін салып, түрлі әлеуметтік желілерден мен саған грант алып беремін деген алаяқтарға алданып қалып жатыр. Осы тұрғысында өзіңіз қандай пікірдесіз? Мен өзім ондай алаяқтарға кездестірген жоқпын. Мен өз күшіммен ұтқан болатын. Екеуінде мен екі рет ұтып алдым. Бағанағы келін болып түскенде үйде сиыр болған ғой. Сол сиырды өзім қаланың ақсаусақ қызы болғаннан кейін ана сиырды көрген кезде шоке болғам ғой. И до того қатты депрессияға түстім, психологқа бардым арнайы. Сөйтіп психологтың маған советі болды: принимать ет, қабылда соны, сол кезде өзіңе оңай болады деп. И сиырды сауа бастап маған идея келді. Как раз сол кезде президент айтып жатқан еді ғой, екі сиыр ал деген. А бізде үйде біреу ғана бар еді да. Сонымен қайтадан қайнатама ұсыныс тастап, тағы да сиыр алайық, осындай грантқа қатысайын мен деп қатыстым. Екі сиыр алдым, сонымен сиыр сауып нелерге өткіздім ғой, магазиндерге сүт өткіздім, айран, одан кейін үйдің қолдың майы, сүзбе, солардан еще арнайы бокстар бар, праздничный. Үйге мысалы біреудің үйіне қонаққа барған кезде құрғыл бармаймыз деп шоколад сондай алатын еді ғой, а мен подарочный бокстың ішіне бір кило құрт, бір кило май и сүзбе беретін едім. Сонымен ол қатты хит болды. И бағанағы грант ұтып алдым, маған оңай, өзім комиссияның алдына барып ақталдым, то есть ақталдым дегенде қорғадым, иә, күшті деп сразу маған ұтқанымды сол жерде айтты ғой, потому что күшті выступать еттім да. Жалпы енді өзіңіз сияқты қыз-келіншектерге қандай ақыл айтасыз? Қатысып жатқан жаңағыдай, сіз енді өзіңізді оңай қорғап шықтым деп жатырсыз ғой, ал қорғай алмайтын келіншектерге қандай ақыл кеңес етесіз? Қалай сөйлеу керек, қалай айту керек, я болмаса ардай бір лайфхактар деп айтып жатамыз ғой. Енді лайфхактар бар ма? Иә, бар. Өз проектіңізге 100% сенімді болу керек. Егер өзіңіз сенбей тұрсаңыз, өзіңіз жақсы көрмей тұрсаңыз, ол басқа комиссия не үшін сену керек дегендей ғой. Мен бағанағы 555 600 теңге грантты бір ұттым, одан кейін ол маған аздық етіп жатыр деп 5 миллион грантқа қатыстым. И 5 миллион грантты да ұтқан болатынмын, өйткені мына бағанағы құрттармен шектеліп қоймай тағы да осы полуфабрикатқа көштім ғой. Сол кезде комиссияның алдына келген кезде өзімді эффектно қорғадым да, істеген өнімімді алып барып прям қасықтап, жоқ сіз маған қара көріңіз деп прям көзім жанып тұр ғой. Өзім продуктыма сеніп, өзім жақсы көріп тұрмын да, сол жақтағы комиссияларға жегіздіріп, иә сенеміз деп сол ақылым дегенде кеңесім: қорықпай, өзің проектіңізге сеніп, жолдағы мен саған алып беремін, үйтем бүйтем дегендерге сенбей, өз күшіңізге сеніп, қатысып, қорғап, ұтып алса болады. Жалпы енді өзіңіз қанша жыл болды келіндік өмірді қолданып жүргеніңізге? 6 жыл болды. 6 жыл болды. 6 жылда көп нәрсе үйренуге болады. Мен де жас келінмін, шыны керек. Жалпы жас келіндерге айтар кеңесіңіз қандай? Әріптестеріміздің арасында да жас келіндер бар. Оларға қандай кеңес? Жаңа айтып жатыр енді, қалай шайды құю керек, қалай сәлем салу керек деп айтып жатсыз. Мен естігенге таң қалып тұрмын, өйткені біз барған кезде ондай курстарды оқымаппыз. Барып кәдімгі қазақы мамамыздан көргендей, анамыздан көргендей сәлем сала беріппіз. Шайды де қалай болса енді жас келін деп сөкпейді ғой жас келінді басында. Сен қалай құйып берсең де ішеді, сол секілді. Біз оған мән бермейміз, біз бала болыппыз деп айтып жатырмыз ғой. Қазір енді мән беріп
кішкене байыбына барып жатырмыз ғой, бірнеше жыл келін болғаннан кейін. Ал сіз жас келіндерге қандай ақыл кеңес айтар едіңіз? Мен өзім айтып жатырмын ғой, онша қолымнан көп нәрсе келе бермейтін, бірақ істей алмаймын деп те айтпайтын едім. Өзім мамам, екінші мамам маған көрсететін, соны алып кететінмін. Бірақ үнемі күліп жүретін едім. Қандай, мысалы, кішкене дұрыс емес нәрсе істесем де күліп жіберіп, солай, мысалы, кішкентай нәрсе істесем де күліп жеңетін десең. Күліп жеңетін едім, я мен сонымен прям популярныймын ғой Инстаграмда да. Именно любой нәрсені, проблеманың бәрін күліп жеңемін. Өзімді мақтамасам кім мақтайды деген бар ғой. Тамақ істей алмайтын едім ғой. Бір палау істеймін де, қайнатама, енеме беретін кезде, мам, мен өмірімде бұндай палау жемедім, көріңіздерші дәмін. Папа, анаң қараңызшы, мен бірінші рет істедім и сразу дәмді шықты деп. Уже маған сөйлемей жатып, мен былай айтатын едім де, мен күшті істедім деп. И сол кезде менің көңілім, мен жыланыма қарап, я тәтті болыпты, я деп айтатын еді да. Солай үйреніп кеттім ғой, басында онша емес жасайтын едім. Сол үшін қорықпаңыздар, өздеріңіз қалай істесеңіздер де өздеріңізді мақтауды ұмытпаңыздар. Кейін уақыт өте келе үйреніп кетесіздер деп айтқым келеді. Яғни біріншіден жаңағыдай қорықпау керек, батылырақ болу керек, сол үйдің адам екендігіңізді сезіну керек. Яғни қалай деп айтады әлгі бөтен ғой деп айтып жатамыз ғой, енді бөтен болып сезінбеу керек те өзіңді. Сондай ақыл кеңестеріңізді айтып жатырсыз, тамаша. Енді алдағы жоспарларыңызға тоқталып өтейікші, қандай жоспарлар бар бұдан өзге? Мен өзім үйдегі сарайдан бастадым деп айтып едім ғой, 30 квадрат метрден. Сонымен екі жылда міне 300 квадрат метрде цех аштым. Енді қазір 1000 адамға арналған асхана аштым, мектептің асханасын жүргізіп жатырмын. Алда әлі пландарым өте көп, басқа қалалардан да өзімді франшизаларымды ашқым келеді. Сондай. Тамаша. Енді соңғы сауалдардың бірі болсын. Қазір енді бір құпия ашайық осы жерде. Дәл осы, мен мысалға мына жерде самса тұр, пельмен тұр, котлет тұр и манты тұр. Осылардың ішіндегі менің жасай алмайтынын, мынау қаттама ғой. Ханым өнімі, иә, дайын. Ханым классический. Мен мына жерде пельмен жасай алмаймын. Мәселен, шындап келген кезде осы пельменнің құпиясын ашып айтып беріңізші, қалай жасау керек, қандай қоспа жасау керек, түшпәрә деп айтамыз ғой енді қазақ тілінде, соны айтып өтсеңіз. Тура үйдегідей қамырды жаямыз, илеп қоямыз. Жоқ, қамырды құрамына не қосамыз? Тұз, су, бұрыш болды, басқа артық нәрсе қоспаймыз. И жұмыртқа мен илейміз ғой әрине. Болды. Прям үйдегідей артық еш нәрсе қоспаймыз біз. Сонымен жайып, банағы пиязбен фаршымызды салып, әдемілеп түйеміз. Майдалап, біздің 1 килограммызда 140 штук пельмен бар. Басқалар өнімдерде, оларда сәл аздау болады, ірі-ірі болады. Оны суға салған кезде құлақта есіп кетеді. Біздікі ондай емес, біздікі майда-майда 1 килограмм ішінде 140 штуктай шығады. Түсінікті. Бұл 1 килограмм, 1 келі қанша адамға жетеді жалпы? 5-6 адамның порциясы. 6 адамға жетеді. Міне қызық, егер дәл осылай үй жағдайында не жасаймын, қайдан жасаймын, қалай жасаймын деген сұрақтарыңыз болса, қарапайым ғана тапсырыс бере аласыздар. Тапсырыс беру арқылы жаңағыдай өзіңізді қонақ келген жағдайда құтқарып ала аласыздар дегіміз келеді. Иә, лепим радости, да. Жалпы осы біздегі бар ақпарат. Ал енді соңғы сауал көрермендерімізге, біздің таңға тілегіңіз, өзіңіздің ақжарма ойыңызды айтсаңыз. Саламатсыздар ма? Сәл қобалжып тұрмын, бірінші рет осындай телеканалға шығып тұрғаннан кейін қолдарымда терлеп кетті ғой. Сіздерге бүгін жақсы көңіл күй тілеймін, жақсы жаңалық естіңіздер, бақытты болыңыздар, ауырмаңыздар. Сол. Тамаша. Иә, ауырмаңыздар, бақытты болыңыздар. Сізге де сол жылы тілектерді арнаймыз. Бұдан әрмен кәсібіңіз дөңгелей берсін. Қазақ келіндерінің арасында бірінші болып көзге көрінуіңізді тілектеспіз. Ал біз дәл осындай кереметтей нотада деп айтайықшы, бағдарламамызды әрмен қарай әулеткен әсемен жалғастырамыз.